Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен бірге қалай банбанергиге, растяжкиге тікесінен жазамыз, яғни тік қылып жазамыз, соны көрсететін боламыз. Ең алдымен осылай өзіңізге керекті каналды ашып аласыз. Мен мысалы осылай қараймын, медиа дегеннің ішінен өзіме ұнатқан банбанергиге қазір жазып көрсететін боламын. Мысалы маған мынау ұнап тұр, үстінен басам, просмотреть чате деп шықты, көрсетемін. И ол суреттің астында міне файл шықты, файлға барып мен өзіме сохранить етіп аламын. Міне осыдан кейін студио программасына кіремін, мына плюсикті басам, міне суреттің ішіне кіреміз, содан кейін былай шықты, маған мысалы осыны тұрады, дәл осылай тек мынаяқтағы птичканы баса саламын, жоғарысындағы. Содан кейін осыған мысал жазайық. Текстке кіреміз, міне Айсұлу қыз ұзату делік. Міне өзіме шрифт таңдаймын. Ұзату. Міне шрифті. Ауыз шрифтін тұр. Мысалға, міне осыны мына банбанергидің бойымен тіке қылып жазып аламыз. Міне көрдіңіздер ме? Тік-тіке болып тұру керек. Көрдіңіздер ме? Сөйтемді тек осының размерін өзгерте қоямын. Мүлде қозғалмай осылай размерін өзгертем. Болды. Бұл менде тік-тіке болып шығады. Міне мына жоғарысынан тұрған птичканы басамын. Содан кейін осыны дубликат деп көрсетемін. Міне мұндағы рамкеге орналастырамыз. Міне бұл жерде де қарап аламын. Дәл осылай. Енді екеуінің размері бірдей болу үшін мынаны 2 рет бассаңыз, осылай шығады астында. Міне size деп тұр ғой. 4-ші тұрған. Осыған кіреміз. Мысалы менде 56 деген санды көрсетіп тұр. 56 размері. Енді мынаның размерін қараймын. Бұл 60 болып тұр. Яғни бұны мен кішірейтуім керек. 56 болып. Мен 56 өзгерттім. Яғни екеуінің размері бірдей менде уже. Міне мынау 56, мынау 56. Мынамен тексерген кезде тіп-тіке, көрдіңіздер ме? Сол кезде сіздерде шығарғанда тіп-тіке болып шығатын болады. Міне птичканы басамын. Сосын өзіме сохранить етіп аламын. Міне save деп тұр астында сарымен. Болды, сосын close деп шығып кете қоямын.